Казахстан Республикасының энергетика министрлігі ашық үкімет порталында елдегі қоқыс полигонына барлау жұмысы туралы жариялады. Түзетулер биогаз электр станцияларының жобаларын қолдауға бағытталған деп түсіндірді ведомство. Өзгерістердің негізгі мақсаты тұрақты және экологиялық таза энергия көздерін дамытуға ықпал ететін биогаз энергетика секторына инвесторларды тарту үшін неғұрлым қолайлы жағдай жасау. Инвесторлар үшін геологиялық барлау жұмыстарын жүргізуге тыйым салынбаған нақтыланды. Ал инновациялар кәсіпкерлерге геологиялық барлау жұмыстарын жүргізуге бөлек уақыт беруді қарастырады. Нәтижесі жобалардың әлеуетін мұқият бағалауға және негізделген инвестициялық шешімдер қабылдауға мүмкіндік береді. Ұсынылған түзетулер 6 шілдеге дейін талқыланатын болады.